Өмір туралы нақыл сөздер. Өте өкінішті, өмір сондай қысқа, жіберген қателігімізді түзетіп үлгермейміз. Адам өмірі дөңгелекті арба секілді. Қатты жүріп бара жатқан арбаның сені қай бұрылыстан түсіріп кетері белгісіз. Өмірдің қысқалығы сонша, ол туралы ойланып та үлгермейсің. Өмір бұл қазір, ол кеше немесе ертең емес. Бұл әлемде неше түрлі тағдыр бар. Сенің тағдырың жалғыз, оны бүлдіріп алма. Өмірге наразылық танытқанша, мәнді өмір сүруге ұмтылыңыз. Бұл өмірде жалғыз бақыт, тоқтаусыз алға қарай талпыну. Егер өміріңізде қиындық орын алса, оның себебін өзіңізге түсіндіріңіз, сонда жүрегіңіз тынышталады. Өмір қас қағым сәт, кірпік қағумен тең.